Петропавлда былтырғы жылдан қалдықтарды бөліп төгу жобасы іске асуда. Бұл бастаманы облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасымен вторсырьё серіктестігі бірлесіп қолға алған. Қалбыр және пластик құтыларды жеке салу үшін арнайы контейнерлер қойылған. Мәселен, мына осы 9-шы мектеп пен 3-ші қалалық аурухананың аумағына бір жұма бұрын орнатылыпты. Мұндай бір себеттің сыйымдылығы 20 келеші толғаннан кейін жиылған қоқыс вторсырьё серіктестігінің қоймасына жіберіледі. Кейін қатты қалдықтар Ресейге қайта өңдеу зауытына жөнелтіледі екен. Алдағы күндері мұндай себеттер Петропавлдағы денсаулық сақтау білім беру мекемелерінің барлығына орнатылатын болады. Жобаны сәтті жүзеге асу өз пайдасын тигізбек. Біріншіден қалдықты лақтырып тастамай, кейін шикізат ретінде пайдалана аламыз. Және полигонға жіберілетін қоқыс көлемі де азаймақ. Бұдан қоршаған ортаға келетін залал мөлшері де төмендейді.